Астана қаласында алғаш рет Аманат партиясынан барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының республикалық форумы өтті. Оған елдің түпкір-түпкірінен келген 3000-ға жуық адам қатысты. Халық қалаулылары өздеріне ортақ міндеттерді талқылап, министрлерге сұрақ қойып, өзара пікір алмасты. Бұл форумға 120-дан астам солтүстік қазақстандық депутат қатысты. Республикалық форум 29 маусым күні бас қаламыз Астанада өтті. Іс-шараға барлық депутаттар мен қоғам қайраткерлері, мәжілісмендер мен министрлердің барлығы дерлік қатысты. Петропавл қалалық мәслихатының төрағасы Арман Бердағұловтың айтуынша, мұндай жиындар елдегі жалпы өңірлердегі мәселелерді тиімді әрі жылдам шешуге мүмкіндік береді. Осы іс-шараның басты мақсаты аймақтарда депутаттардың бір-бірімен қатынасын нығайту және орталық пен аймақ арасында қарым-қатынасты нығайту болып табылады. Және де осы форумның барысында пленарлық отырыс өтті, және де екінші бөлімінде панельдік сессиялар өткен болатын. Сол панельдік сессияларда біздің министрлермен кездескен болатынбыз, яғни әр министр өз бағыт бойынша бір панельдік сессияны басқаратын болады. Республикалық форумға қатысқан жерлесіміз Ирина Эктова өңірлердегі өмір сапасын жақсартып, депутаттар адамдарға жақын болуы керек деген ұсыныс айтты. На пленарной сессии выступили. Жалпы отырыста партия төрағасы, премьер-министр және мемлекеттік кеңесші сөз сөйледі. Бізге одан әрі жұмыс істеу үшін керемет мотивация берді. Содан кейін біз министрлермен бірге өткен панельдік сессияларға қатыстық. Мен мәдениет және спорт министрінің диалогында болдым. Өзіме қызықты сұрақтарды қойып, мардымды жауапта ала алдым. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов мұндай форумды дәстүрлі шараға айналдырып, кем дегенде 2 жылда 1 рет өткізуді ұсынды. Жансая Қайыпова, Әделе Кушекова, Денис Кузнецов, жаңалықтар қызметі.